Құрметті мұсылман бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, "Рызық деген екі түрлі болады" дейді. Бірінші, "Рызық деген өзіңнің ішіп жеп, үстіңе киіп, тоздырып кеткен нәрсең, яғни бұл дүниеде қалдырмайсың" дейді. Осыны "Рызық" деп аталады дейді. Екінші, "Мүлік". Саған бұл дүниеде берілген екінші, бұл мүлік болып есептеледі, яғни мұсылман адам бұны уақытша иелене тұрады, ахиретке алып кете алмайды. Ол мысалға айталық, сенің үйің болуы мүмкін, сенің көлігің болуы мүмкін, сенің байлығың болуы мүмкін, я болмаса тіпті жарың да болуы мүмкін. Уақытша иелік етіп тұрасың, ақыретке алып кете алмайсың. Бір кеңес деген бауырымыздың айтқан бір сөзі бар еді. Бір байдың 20 жыл телехрани тілі болған бір сенімді, жаңа телехрани тілі оққағары болған екен бір жігіт. Сол бай бір күні дүниеден өтіп кетеді. Сонда жаңағы телехранитель өте жаңағы сабырлы, намазхан жігіт сол байдың әйеліне үйленеді. Сол жігіт айтып жатыр дейді, "Мен қожайыныма адал 20 жыл қызмет қылдым ба десем, тіпті оның көлігіне дейін жуып алып кеп беретін тұғым" дейді. "Адал қызмет қылдым ба десем, қожайыным маған 40 жыл қызмет қылып, 40 жыл байлық жинап беріп кеткен екен" деген екен. Қараңызшы. Қараңыз, 40 жыл бойы маған қызмет қылып кетті, өйткені оның әйеліне ие бола қалдым, мал мүлкіне, байлығына ие бола қалдым, тіпті мен күнделікті мойкаға апарып жуып жүрген 200 жипі бүгін менің астымда" деген екен. Міне қараңыздар, құрметті мұсылман бауырлар, бұл дүние деген нәрсе, бұл Абай атамыз айтпақшы, "Көрдік қой дүние деген иттің көтін, жеп жүр ғой біреуінің бірі етін, ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғанда, көбінің сырты бүтін, іші түтін" дейді. Абай атамыз дүниені иттің көтіне теңеген. Алла тағала Құран кәрімде мәтәуль ғұрур, яғни бұл дүние мәтәуль ғұрур деген арабтардың ең көне сөздерінің бірі екен. Ол не деген нәрсе десе, ол мына әйел адамдардың хайыз болған кездегі астына салатын мақтасына жұққан қанды айтады екен. Мәтәуль ғұрур деп. Қараңыз, Алла тағала сол жаман сасыған қанға теңеп тұр бұл дүниені. Ал Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, "Бұл дүние Алланың құзырында шыбынның қанаты құрлым қадірі жоқ" деді. Қараңыз, сондықтан да құрметті мұсылман бауырлар, мынандай қысылтаяң заманда дүниемізді астымызға көміп отырмайық, мұқтаждарға, жетім жесірлерге садақа етейік. Алла тағала баршамызды мына жаман індеттен құтқарсын.